Криптовалюта индустриясына бақылау жасайтын арнайы заң қажет. Бүгін Алматыда өткен криптоконференция 2018 шарасының қатысушылары үкімет пен Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің орталық банктеріне осындай ұсыныс жасады. Олардың қарарында блокчейн жаңа ғылыми техникалық революцияның қозғаушы күші және қаржы секторында криптосаланы дамытып келе жатқандығы айтылған. Әріптесім Азамат Әуесхан осы тақырыпты қаузап көрді, мәселенің мән-жайын студиямызға келіп өз айтып берсін. Азамат, жалпы елімізде криптовалюта тенденциясы қаншалықты дамуда? Өмір, расында криптовалютаға қазір көзге көрінбейтін, қолға ұсталмайтын құбылыс ретінде қарайтын болдық. Оның үстіне криптовалюта нарығын қатаң қадағалау туралы осы аптаның өзінде ақ бірнеше рет жоғарыға мінберден айтылған болатын. Кеше сенат отырысында депутаттарда осы мәселені көтеріп, премьер-министр мен ұлттық банк төрағасына өз сауалдарын жолдады. Депутаттық сауалымызға негіз болған мәселе ол криптовалютамен келісімшарт жасағанда экономикалық және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Азаматтардың мүліктік құқығын бостандығына нұсқан келмейтін арнайы құжат қабылдау. Әлемнің басқа елдерінде бұл мәселеге түрлі көзқарас пайда болған. Бір банк жүйесіне енгізіп оған рұқсат берсе, енді бірі шекте қойған. Елімізде аталмыш мәселеге байланысты заң қабылдау қажеттілігі туындап отыр. Қазақстан әлемдік криптовалюта нарығынан қалыс қалар емес, тіпті етене кіріп жатыр. Крипто ақшаны саудалауды бұлай қойғанда, қазір өзімізде өндіру қолға алына бастаған. IT мамандардың айтуынша, елімізде бұл үрдісті қалыптастыру тиімді болмақ. Өйткені Қазақстан әлемде электр қуаты бағасы арзан мемлекет ретінде екінші орын алса, салқын ауа райы да өз септігін тигізіп, серверлерді суытуға көмектеседі дейді. Оны дамыту үшін елімізде алғашқы бұлтты майнинг, яғни сол криптовалютаны өндіру қызметі де пайда болды. Сонда маған идея келді, неге осы адамдарға ұсыныс жасамауға. Біз бұлтты сервис жасаймыз, майнинг жағынан, иә. Және де кім майнингпен айналысқысы келеді, жаңа криптовалюта дамытумен, иә. Өзіне қондырғылар сатып алмай-ақ, өзі жаңағы маман болмай-ақ. Неге жаңағы біздің серверлерді бір бөлшектерін жалға алмасқа деген ой келді. Әркімнің көкейінде криптовалютаны табу үшін не істеу керек деген сұрақ туындауы мүмкін. Алдымен компьютер қажет. Виртуалды жады өте үлкен компьютер. Көрінбейтін валютаны табу үшін есептеу құралы күрделі математикалық есепті шешу керек екен. Жауабы табылған кезде операциялық жүйедегі блокқа қол жеткізесіз. Бұл сіздің биткойныңыздың бірі болады. Бірақ барлық материалды емес, виртуалды ақшалардың саны шектеулі. Оларды табу уақыт өте қиындай түсетіні анық, дейді сала мамандары. Қазіргінде мысалы криптовалюталарды алсақ, биткоинда мысалы 21 миллион биткоинмен шектелген. Zcash криптовалютасына ол да 21 миллионмен. Қаншалықты көп криптовалюта табылады, соншалықты келесі жаңағы блокты ашу қиынға түседі. Мысалы биткоиннің қазіргінде 70% дамытылған, мүмкін 80% қазіргінде, иә. Әр дамытылған блок табу қиынға түседі. Сондықтан адамдар әртүрлі жаңа машиналар таба бастайды. Қазақстанда криптовалютаны тауып, оны қолдануға заң жүзінде тыйым салынбаған. Дегенмен бұл жүйемен келісім жасасу әзірге қиындық туғызуда. Өйткені оның виртуалды ақша ретінде статусы белгіленбеген. Қазір майнерлеріміз 10% көлемінде жеке құн салығын төлеп отыр. Бірақ бұл бергі жағы ғана. Жылжымайтын мүлікті, автокөлікті биткоинға айырбастаудың заңды негізі жоқ. Мұндай келісімдер заңдастыруы мүмкін емес. Солай десек те, оны пайдаланудың өзге жолдары бар көрінеді. Қазақстандағы биткоин ұстаушылар өте көп. Оның негізгі ерекшелігі құпиялығында жүйені бақылау мүмкін емес. Сондықтан бұл параның негізгі құрал болып есептеледі десем, қайта айтқаным емес. Банк жүйесінде жасалған операцияларды бақылауға, есептеп шығаруға болады. Енді криптовалютаның қазіргі жағдайына тоқталсақ, нақтырақ айтсақ биткоинға. Сарапшылардың мәліметінше соңғы тәулікте оның айналымы 753 500-ді құрап, жалпы теңге ақшаға шаққанда 8 миллиард долларды құраған. Нарықтағы жағдайда тұрақталып келеді, қазір биткоиннің орташа бағасы шамамен 9775 ақш долларын көрсетуде. Осыдан 10 жыл бұрын оның бағасы 1 долларға да жетпепті. 2013 жылы 30 долларды құраса, жыл өткен соң 600 долларға сатыла бастады. Ал өткен жылдың маусым айынан бастап биткоинға деген сұраныс күрт артып, 3000 долларға, желтоқсанда 15 мыңға бірақ өсті.
Буквально не так давно биткоин стоил... Жақындағана бір биткоин бағасы 20 мың долларды ұраған еді. Одан соң 6 мыңға бірақ түсті. Қазіргі жағдайы 8 мың, 9 мың шегінде. Нарқа қатышылар мен оларға бақылау жасайтын орындардың әсерінен жағдай өзгеріп отырары сөзсіз. Биткоинның өсуі көбелдерде бақылау жүйесін енгізуге сандық актив ретінде қаралумен байланысты. Қазір әлем бұл мәселеге келгенде бірнеше арнаға бөлінді. Мысалы, Австралия, Жапония, ақшта бақылау қалынса, Непал, Исландияда оның қызметіне мүлден тыйын салынған. Ал еліміздің қаржы реттеуші органы әзірге әлемдік тәжірибені зерттеп, азаматтарды сақ болуға шақырады. Өйткені Қазақстандағы бірден бір төлем жүйесі ұлттық валюта теңге болып есептеледі. За криптовалютой ничего нет. Криптовалютаның артында ештеңе жоқ. Эмитенті жауапты адам болсын. Жеке немесе заңды тұлға деген сияқты. Ертеңгі күні кімге шағымдан алады? Сондықтан түрлі сұныстарға сақтықпен қарауға шақырамыз. Қоғам арасындағы түрлі пікірлердің қалыптасуына себеп болып отырған жалғыз нәрсе ол криптовалютаның бағасы болашақта өсет деген болжам. Криптовалютаның құны қымбаттай ма, әлде керісінше құлдырай ма, оны уақыт көрсетеді әрине. Сарапшылардың айтуынша, оның курсына тіпті түрлі қауесеттерде әсер етуі мүмкін. Айтпақшы, Ұлттық банк еліміздегі екінші деңгейлі банктер өздерінің виртуалды ақшаларын шығаруы мүмкін екендігін мәлімдеді. Сақталуы мен қауіпсіздігі кепілдендіріледі деседі. Азамат, енді өзіңе бір сұрақ қояйын. Өзіңде биткоин бар ма? Немесе осыған қызығып, айналысып көрдің бе? Я өмір сұрағын өте орынды, мен өз басым мұнымен айналасып көрген емесін, қызыққанда емеспін. Жаңа өзің жоғарда айтылған тыңдап көрдің ғой. Соған байланысты жауаптылардың мәлімдемесін тыңдадың. Сондықтан ең басы төл сенгеміз құнды болсын.